шей содан кейін ғибадаттың таухидсыз жарамсыз болатындығына яғни ғибадат таухидсыз ғибадат деп аталмайтындығына намаздың мысалын келтіреді яғни намаз тек қана дәрет болған кезде ғана аттахара намаз болып саналады автор егер хадат яғни дәретсіздік хәл немесе дәреттің бұзылуы сенің дәретіңе ни дәретті хәліңе кіріп кететін болса араласатын болса онда сенің дәретің жарамсыз болады әрі егер әл хадас яғни ластық хәл дәретсіздік хәл намазға кіретін болса намазға енетін болса онда намаз да әне яғни жарамсыз болады өйткені дәрет ол намаздың жарамдылығының шарты болып табылатындығын айтады сонымен дәретсіз намаз жарамсыз болатындығы сияқты дінде таухидсіз жарамсыз болады хадат ластық хәлі намазға кірсе намаз бұзылады ширк ғибадатқа кірсе ғибадат бұзылады жарамсыз болады автор осы жерде тауқиттың маңыздылығын ерекше қызыл сызықпен атап өтіп кетіп жатыр әрі аллах тағала өзінің құлдарының ғибадатын тек таухид болғанда ғана қабыл ететіндігін айтып жатыр әрі қарай автор әр егер ширк ғибадатқа араласатын болса онда оны жарамсыз етеді дейді ширк ғибадатқа кіретін болса онда бүкіл амалдарды жояды яғни бүкіл іс амалдар бүкіл тырысулар ынта ыждағат танытулар адамның бүгі, бүкіл ізгі істері оның барлығы жоқ болады зая болады әрі адам Аллах бізді бұндайдан сақтасын Аллахқа 80 жыл бойы ғибадат етіп ал содан кейін ширк жасап бүкіл істері бүкіл ізгі амалдары жойылып кетуі мүмкін міне ширктің қауіптілігі неде яғни ширк жасайтын адам тозақтың тұрғындарынан болады және сол тозақта мәңгіге қалады сен осыны білгеннен кейін яғни ширк ғибадатқа кірсе оны жарамсыз ететінін ширк бүкіл іс амалдарды жоққа шығаратынын ширк адамды мәңгілікке тозаққа кіргізетінін білсең аллах бізді бұндайдан сақтасын егер сен осыны білген болсаң онда сен ең маңызды нәрсе ең басты нәрсе сен білуге тиіс дәл осы мәселе екендігінде түсінесің яғни таухид пен мәселесі егер сен осыны таухид пен ширк мәселесін білетін болсаң онда сенде аллах сені осы тосқауылдан осы тордан яғни шайтанның торынан Аллахқа серік қосудан құтқаратынына үмітің болады өйткені аллах тағала былай деді расында аллах өзіне серік қосылғанды кешірмейді бірақ бұдан азын қалағанна кешіреді деп айтады әрі автор шайтанның торынан шайтанның тосқауылынан кейінрек олар туралы айтылатын төрт ережені білу арқылы құтылуға болатындығын айтады сонымен әшшірк әл әкбар үлкен ширк ширк бұл күнәлардың ішіндегі ең қорқыныштысы ең ұлы зұлымдық ең үлкен әділетсіздік ең қауіпті қасірет адам одан қорқуға тиісті ең басты нәрсе бұл қасіреттің алдында басқа нәрселердің барлығы емес болып қалады алла тағала бізді бұл қасіреттен бұл ұлы күнәдан бұл ең үлкен зұлымдықтан сақтауын сұраймыз егер адам ширкта өлетін болса яғни Аллахқа серік қосқан күйде өлетін болса онда ол тозаққа бір жылға емес он жылға емес жүз жылға емес мәңгілік кіретін болады бұл өмірде адам тіпті бір жылға түрмеге түспеу үшін барлық жағдайларды іздейді барлық себептерді жасайды адвокаттарға жолғады. соттарға барып жолығады бүкіл таныстарын мүмкіндіктерін ортаға салады бір жыл түрмеден өзін сақтап қалу үшін ал бұл жерде ширк жасаған адам ширкте өлген адам ол түрмеге емес ол жанып тұрған отқа мәңгілікке түседі бұл одан кейін құтылу жоқ және өте қорқынышты жаза аллах тағала бізді бұндайдан сақтасын егер адам кіші ширк жасаса және оған тәубе етпесе онда аллах өзінің аятында расында аллах өзіне серік қосқанды кешірмейді дейді аллах тағала бұл аятта ширк деп жалпылама айтты және бұл аяттан бұл үлкен ширк па және кіші ширк па нақты емес міне осындай жағдайда ғалымдар адам жазаға ұшырайды бірақ үлкен көп құдайшылықтан ерекше мәңгілікке емес дейді яғни кіші ширк жасаған адам ол аллаһтың жазасына ұшырайды бірақ оның жасаған көп құдайшылығы шырк кіші шырк болғандықтан ол мәңгілікке тозаққа түспейді бірақ бәрібір бұл өте қорқынышты өйткені адам тозақта қанша болатыны белгісіз аллах бізді бұл жамандықтан сақтасын ғалымдардың бір бөлігі аллах тағала кіші ширк жасаған адам тәубе етпесе де оның жасаған осы күнәсін кешіріп жіберуі мүмкін дейді басқа ғалымдар кіші ширк жасап тәубе етпеген адам міндетті түрде аллаһтың жазасына ұшырайды дейді өйткені аллах осы аятта ширкті кешірмейтіндігін айтады дейді қалай болғанда да бұның барлығы бізге ширктен кез келген ширктен үлкенінен де кішісінен де ерекше сақтануымыз керек екендігін қатаң түрде ескертеді егер адам ширк жасап және осы жасаған ширкі үшін тәубе етпей қайтыс болатын болса онда аллах кешірмейді демек адам тәубе етуге яғни осы өте қорқынышты күнәсі үшін тәубе қабыл болатын уақытқа дейін сәтке дейін тәубе етіп үлгеру керек тәубе өздеріңіз білетіңіздей, ол адамның жаны кеңірдегіне алқымына келген сәтке дейін яғни өлімі келген сәтке дейін қабыл болады ал егер адамның ажал сағаты жеткен болып оның жаны кеңірдегіне келсе оның жаны алқымына келсе онда тәубе етудің пайдасы болмайды бұл әрбір жеке адам үшін ал жалпы адамзат үшін тәубелерінің қабыл болатының уақыты бұл күннің шығыстан емес әдеттегідей керісінше батыстан шығуы әрі бұл яғни күннің батыстан шығуы ол тәубе етуге және иман келтіруге деген уақыт бітті дегеннің белгісі сондықтан да адам үлкен ширкке кірсе де үлкен ширкке түссе де немесе кіші ширкке түссе де ол тәубе қабыл болатын уақытқа дейін тәубе етіп үлгеру керек ал біз бұл уақыттың қашан болатын білмейтін болғандықтан және адам өзінің жаны қашан кемгірдегіне келетінін білмейтін болғандықтан кез келген сәтте бұл сәт келіп қалуы мүмкін адам жай отырып қарапайым жайпарақат сөйлесіп отырып бірден оның тамырының ішінде бір тромб үзіліп сөйтіп жүрегі тоқтап сөйлесіп жатқан адамының көзінің алдында кетіп қалуы мүмкін аллах бізді тәубе етпей өлуден сақтасын сондықтан да қалай болғанда да тәубе етіп үлгеру керек «Инн аллах, ла ай арасында аллах өзіне серік қосқанды кешірмейді егер адам мұның нендей қорқынышты екендігін түсінсе егер адам ширктен сақтану керек екендігін түсінсе онда ширктен қалайша сақтанамын деген сұрақ туындайды яғни сен ширктің не екендігін білмесең ширктен қалай сақтанасың кейбір мұсылмандар қалай сақтанатындығын білеміз деп айтады бірақ шын мәнісінде олар нақты ширк не екендігін нақты айта алмайды және түсіндіре алмайды яғни ширктің түрлерін атап айта алмайды олар таухидтың не екендігін де айта алмайды адам 20 жыл намаз оқуы мүмкін бірақ осыны білмеуі мүмкін сондықтан да міндетті түрде неден сақтану керек екендігін оқып үйрену керек егер бұлай болмайтын болса онда яғни сен неден сақтануын керек екендігін туралы білмейтін болсаң онда сен сақтану керек нәрседен қалай сақтан әрі қарай автор бұл шайтанның тосқауылы барлық жерде орнатылғандығын айтады адамның қадам басқан сайын бірақ ғапыл адам білімсіз адам осы тосқауылды көрмейді шын мәнісінде ширктің көрініс табу түрлері өте көп әрі адам кейде осыны көрмей де қалады түсінбей де қалады бірақ ол ширк болады ал шайтан бұл дұшпан бұл еш қашан келісімге келмейтін шайтан ол адамға тек қана зиян тигізіп қана қоймайды ол адамға зиянның ең үлкенін яғни ол адамды оған ширк жасату арқылы мәңгі тозаққа кіргізуін қалайды бұл оның басты мақсаты мұсылмандар өкінішке орай осыны көп жағдайда түсіне, бермейді зина жасау өте қорқынышты нәрсе ұрлық өте ауыр күнә адам өлтіру өте ауыр күнә гомосексуализм өте ауыр күнә бұның барлығы өте қауіпті өте қорқынышты күнәлар бірақ осыған қарамастан аллах тағала бұл күнәларды кешір жіберуі мүмкін егер қаласа ал ширкті өзіне серік қосқанды аллах кешірмейді тәубесіз бұл міне өте маңызды нәрсе және осы басты мәселе сондықтан да адамдарға осы мәселені дұрыс түсініп және маңызды мақсаттарды алдына қою керек демек адам баласы үшін мұсылман адам үшін ең бірінші кезекті мәселе бұл бір құдайшылықты. Тауқитті сақтап қалу және өзін ширктен көп құдайшылықтан аллахқа серік қосудан сақтау міне осыдан бүкіл пайғамбарлардың дағуаты басталған яғни дағуаттың барысында адам осы туралы айтуға тиісті және ол бүкіл өмірінің барысында осыдан қорқуға қауіптенуге тиісті автор міне осыны келесі төрт ережені оқып үйрену арқылы болады дейді Әр ол маңызды төрт ережені ұсынады